Қыздар, міне керекті петляны теріп алғаннан кейін әрі қарай тоқуды жалғастырамыз. Бірінші петлямен мінекей ең соңғы петля тоқуда бұлар кромочный петля деп аталады. Кромочный петля басында жай екінші спицаға өткізіп аламыз, тоқымаймыз, ал соңында изнаночный тоқылады. Оң және теріс бетте де изнаночный теріс тоқылады. Себебі оң тоқсақ, тоқып атқан бұйымыз былайна жаңағы оралып тұратын болады. Сол оралмас үшін бұны теріс тоқимыз. Енді қазір біз лицевая гладь оң тоқуды көрсетемін, оң жақ бетін, ол қалай тоқылады. Тоқуда мінекей мына бергі жағы бұл теріс беті болып есептеледі да, мына жағы оң бет болып есептеледі. Яғни спицаның арғы жағы бұл задний, жұмыстың арғы жағында бұл задняя стенка, бергі жағы передняя стенка. Лицевые петли ол задний стенкаға, арт жағындағы қабырғаға тоқылады. Қалай екен көрсетемін мінекей. Бірінші кромочный петля іліп аламыз, тоқымаймыз, келесі спицаға өткіземіз да. Енді мінекей задний стенкаға спицы кіргіземіз, мына жіпті орап аламыз және іліп бері қарай шығарамыз. Мінекей задний стенкаға кіргіземіз спицаны. Жіпті іліп аламыз, бері қарай шығарамыз. Задний стенка, жіпті ілеміз, шығарамыз. Задний стенка, жіпті ілеміз, шығарамыз. Спицы задний стенканы кіргіземіз, жіпті орап аласыз және былай итеріп, мына қолмен ұстап тұрасыз да, мына қолмен, и мына сол қолмен мінекей итеріп шығарып аламыз. Кіргізесіз, жіпті орап аласыз және кішкене былай тартсаңыз босайды мына петля. Сол босағаннан кейін мынаны итересіз да, кішкене бүйтіп іліп аласыз бері қарай. Мына жағынан былай регулировка істеп отырсаңыз болады. Мынаны бүйтіп тартып отырсаңыз өзі түзу болады, бірақ қатты тартуға болмайды. Қатты тартсаңыз мына плотно тоқылады, қатты тоқылады. Мейлінше бос тоқыған дұрыс. Свободно тоқыған дұрыс. Мінекей задний стенкаға кіргіздік, спицы орап алдық, бері қарай іліп шығарамыз. Задний стенкаға кіргіздік, жіпті орадық, шығарып алдық. Задний стенкаға кіргіземіз, жіпті ораймыз. Мінекей мына қолмен ұстап отырсаңыз болады, саусақпен. Оңай болады сол кезде. Мына кішкене тартамыз және мынаны итеріп, бері қарай іліп шығарамыз. Осылайша қатардың соңына дейін тоқисыздар. Соңғы кромочный петляға дейін тоқисыздар. Задний стенкаға. Мінекей соңғы тоқыдық. Енді мына кромочный петля қалды. Кромочный петляны мен айтқам, теріс тоқимыз, изнаночный тоқимыз деп. Ол үшін изнаночный тоқу үшін мінекей мына рабочий нить, рабочий жіпті спицаның алдыңғы жағына, яғни передний стенкаға қарай өткіземіз. Өткізіп алдық. Одан кейін спицаны передний стенкадан кіргіземіз. Біз мына жақтан кіргіздік қой, енді ол жақтан емес, мінекей алдына. Спицаны алдына кіргіземіз да, мына жіпті орап аламыз. Және кішкене тартып, босатып шығарамыз. Мінекей. Кромочныйды, изнаночный тоқыдық, теріс болды. Бұл бірінші қатар болды. Бізде бірінші қатар бітті. Енді екінші қатарды тоқимыз. Лицевая гладь тоқып жатырмыз. Екінші қатар кромочный петля өткізіп аламыз келесінеге. Енді екінші қатарда біз теріс тоқимыз. Себебі лицевая гладь оң бетте оң, теріс бетте теріс тоқитын едік. Теріс тоқимыз. Ол үшін рабочая нить жұмыстың алдына шығарылады. Енді передний стенка, яғни бергі қабырғаға, алдындағы қабырғаға
спицаны кіргіземіз да жіпті ораймыз, кішкене тартып іліп аламыз. Мінекей, передний стенкаға кіргіземіз. Камерам что-то дұрыстап алмай тұр. Іліп орап аламыз да, іліп ары қарай шығарамыз. Келеміз, шығарамыз. Передний стенкаға салып жатырмыз. Мінекей, мына төбесінен көрсеткен кезде әдемі көрінеді. Передний стенкаға кіргіздік, жіпті орадық. Былай кіргізгеннен кейін, мына екеуін былай ұстап тұрсаңыз оңай болады. Көрдіңіздер ме? Екі спицада бір қолда тұрады. Мынаны орайсыз, былайынан басасыз да, мынаны кішкене босатып, былай шығарасыз. Мінекей, орайсыз, босатасыз, шығарасыз. Осылай тоқысаңыздар да болады. Мінекей, мынау алдында тұр. Сұқ саусақпен ілесіз да, міне. Былайынан. Мінекей, ол мына жақтан ұстап тұрасыз. Мына былай ұсталып тұрады да. Передний стенкаға саласыз. Мына астынан тұрады. Былай қылып ілсеңіз де болады. Бұл қолды былай болмаса да, мына жақпен өзіні былайынан іліп алсаңыз да болады. Енді сіздерге қиын болуы мүмкін. Жаңадан бастап жатқандар, мына передний стенка салғаннан кейін мына қолмен бүйтіп орай беріңіздер. Бүйтіп шығара беріңіздер. Кейін уже үйренгеннен кейін осылай тоқи беретін боласыздар. Мінекей, соңғы кромочный петляға келдік. Изнаночный қатарда кромочный петля изнаночный тоқылады. Мінекей, теріс тоқылады. Екінші қатар болды. Әрі қарай осылай 3-ші, 5-ші, 7-ші, 9-ші, 11, 13-ші әрі қарай кете береді. Қатарларда оң тоқығанда мінекей задний стенкаға қарай тоқисыздар. Ал 2-ші, 4-ші, 6-ші, 8-ші, 10-ші қатарларда передний стенкаға тоқисыздар. Яғни ол бірімен бірінші, яғни 2-ші қатар қайталана береді, қайта кезек-кезек. 3 пен 4-ті көрсетейін, 3-ші, 4-ші қатарды. Мінекей, бұл 3-ші қатар оң бет. Оң бет деген, мінекей, қараңыздар, оң бет. Глайд болып тұрады, түзу болып. А мынау теріс бет. Оң теріс дегенді ұғып алыңыздар. Мінекей, мынау теріс. Мынау оң жағы. Енді 3-ші қатарды тоқимыз. Кромочный петля ілініп алынады. Передний стенкаға кіргіземіз, орап алып шығарамыз. Передний стенкадан спицы кіргіздік, жіпті орадық, іліп алып, бері қарай шығардық. Передний стенкаға кіргізесіз, жіпті орап аласыз, іліп шығарасыз. Осылайша қатардың соңына дейін тоқисыздар. Қатардың соңында кромочный петля ол теріс тоқылады. Ұмытпаймыз. Мінекей, кромочный петляға келдік. Рабочий нит алдына қарай шығарамыз. Передний стенкадан саламыз, орап аламыз да, іліп шығарамыз. Мінекей, тартып қоясыз. 3-ші қатар болды. Енді 4-ші қатарды тоқимыз. 4-ші қатар петля аламыз. Мінекей, кромочный петляны іліп өткізіп аламыз. Передний стенкадан тоқимыз. Передний стенкаға салдық, орадық, тоқимыз. Передний стенканы спицаны жүргіземіз. Іліп орап аламыз, шығарамыз. Екінші қатарды қалай тоқыдық, бұл 4-ші қатарда тура солай тоқылады. Және әрі қарай осылай жалғасып кете береді. Келесі қатарларды енді өздеріңіз тоқып көріңіздер. 1-ші және 2-ші қатар осылайша қайталана береді. Міне, кромочныйға келді. Кромочный бізде бұл қатарда теріс тоқылады. Теріс бетте теріс тоқылады. Мінекей, 4 қатар тоқыдық.
әрі қарай өздеріңіз тоқисыздар.